Бүгін өңірлік коммуникация орталығында Жамбыл облысы ауыл шаруашылығы басқармасының басшысы брифинг өткізіп, агроөнеркәсіпті дамытуға арналған мемлекеттік бағдарламаның орындалуы мен күзгі дала жұмыстарының барысы жөнінде баяндады. Биылғы жылы облыстың агроөнеркәсіп кешенін дамытуға барлығы 18,5 миллиард теңге бөлініп, өткен 8 айда жоспарға сай 11,5 миллиард теңге игеріліп үлгерді. Барлығы 4434 шаруа қожалығы субсидия алды. Облыста ет өндірісі 4%-ға, сүт өндірісі 3%-ға артқан. Бүгінгі күнге масақты дақылдар жұмыстары толығымен аяқталды. Күзгі дала жұмыстарына деп 16200 тонна арзандатылған дизель отына келінген. Қазір оны шаруаларға үлестіру жұмыстары жүргізіліп жатыр. Өңірде қант қызылшасының алқабымен өткен жылмен салыстырғанда төмен. Алайда оны өткізумен жинау бойынша нақты жұмыстар жүргізіліп жатыр, деді басқарма басшысы. Кездесуде ауыл шаруашылығы саласындағы кейбір проблемалық мәселелерге қатысты сұрақтар қойылып, журналистер тиісті жауаптарын алды. Бұдан бөлек бүгінгі күні 1635 тонна ет экспортталып, оның ішінде 518,7 тоннасы сиыр еті экспортталды. Жоспардың бүгінге 50%-ның жоғарысын орындап отырмыз. Қой бойынша жоспар бізге 1,5 тонна қойылған болатын, бүгінге 1000 тонна экспортталды. Өздеріңіз білесіздер, бізде өңірімізде 3 ірі ет өңдеу комбинаты бар, оған қоса 7 ірі мал бордақылау алаңдары бар. Сол мал бордақылау алаңдарымен жұмыстың арқасында осындай көрсеткіштерге қол жеткізіп отырмыз.